Бухгалтерия саласынан кетіп, сақтандыру ақшасын қайтару саласына көштім. Бухгалтерия саласында жүрген кісілер мені түсінеді. Бізде үнемі бітпейтін отчет, возврат, касса деген жұмыстар. Тура осылай шаршап тауып жүрген ақшаны сіздер сақтандыру ақшасын қайтару арқылы оңай әрі тез таба аласыздар. Бұл жұмыс кімдерге арналған? Үйде отырған аналарға, студенттерге, жұмыс жасайтын кісілерге қосымша табыс ретінде алып жүруге болады. Және бұл салада клиент өте көп, себебі кез келген адам кредит алады, бірнеше кредит алады. Сол кредиттің страховкасын қайтару арқылы сіздер услуга ретінде ақша табасыздар. Яғни бұл жұмыс үшін сіздерге интернет, планшет немесе ноутбук қажет болады. Осы болған жағдайда сіздер үйде отырып ақ ақша таба аласыздар. Яғни бұл жұмыстың артықшылығы: онлайн кез келген жерден жұмыс жасай аласыздар. Одан кейін жұмыс 100% ақша түседі, оның барлығы уже проверенный жол. Сосын барып клиент өте көп кездеседі, услугасын бірден аласыздар. Яғни сіздер онлайн салаға қызығып жүрсеңіздер немесе қосымша табыс тапқыларыңыз келсе, мен сіздерді осы өзімнің «Сақтандыру ақшасын қайтарып ал» деген курсыма шақырамын. Курста кері байланысты мен беремін, толығымен сіздермен бірге түсіндіріп айтып отыратын боламын. Және жаңағы осы уақытқа дейін мен 3 жыл болды сақтандыру ақшасын қайтарып жүргеніме, табысым біршама артты деп айтсам болады.